кеттің жанымнан ұстап жолымыз бөлінді жырап сен үшін төгілген көз жастым мазалап кернейді мұң сұрап өртеді жанымда мұң сұрап кернейді жанымда мұң сұрап Диана Исмаил және Син Бенттің қолпаштауымен бүгін Диана керемет бізге ән орындады. Диана, қош келдің. Қош көрдік. Қалың қалай? Жақсы. Шақырғандарыңызға рахмет айтпақшы. Мынандай керемет бендпен ән шырқауға мүмкіндік бергендеріңізге рахмет. Саған рахмет келгенің үшін. Диана, неліктен «Іздеймін сені» әнін біз таңдағанымыз? Сенің айтуың бойынша «Іздеймін сені» ол сенің ең алғашқы әнің және де хит болған ән сияқты, иә? Бұл негізі 2017 жылы мен Via Negra деген топта болған. Ең басында мен негізі өзім шыққан жоқпын, топ болып шыққанмын. Сонда жазылған ән. Бұл енді бір аса бір хит болған ән деп айта алмаймын, бірақ өзінің тыңдармандары бар. Келген жерде сұрап жататын ән, бірақ кең таралған деп айта алмаймын. Бейнебаяны бар. Мен ең бірінші сол жұмыспен жаңдай бейнебаян түсірдік, жаңдай Гаку интертайментпен бірге. Сонда бір өте керемет уақыт, өте керемет меншін опыт дейді ғой. Сонда бір керемет не? Мектептен өттіңдер. Иә, мектептен өттім. Бұл ән қалай жазылды? Оның бір өзінің бір өзіндік тарихы бар ма? Қызық болса, негізі бұл әнді біз
клип түсіруіміз керек деп жазылғанын негізі. Бізде ондай болады, бір клип түсіруіміз керек деп, да, біз негры тобын, енді баяғыда Диана Шарапова болды. Енді мен таныстыру үшін Диана Исмаил келді деп, жаңдай клип түсіреміз дедік, да. Сөйтіп, отырмыз енді ән жоқ. Сөйтіп, енді мен 2-3 күнде бір ән жазуым керек болды, шыны керек. Сосын отырдым да, үйде өзім жазып, примерно сөзін жазып, енді мен сөз жазам деп айта алмаймын, бірақ осы жаңадай әнді мен өзім жазған болатын. Мен ойлаймын, өте керемет шыққан сөздері әдемі. Өйткені мен қараған кезде Диана Исмаил сөзін де әнін де өз жазған дегенде өте таң қалдым, достар, керемет, өте таланттысың. Бұл ән негізі сенің бірінші туындың емес қой, бұның алдында басқа да әндер болды жаңа. Немесе бұл ең бірінші әнің бе? Жоқ, мен негізі өзім айтып шыққан бірінші ән. Халықтың көпшілікке танылған бірінші ән. Бірақ енді мен 8-ші, 9-ші сыныптар мекен, содан бастап енді ән жазатыным бар, оны халықта біледі. Ең бірінші әнім негізі ол қайда болатын, енді ол туралы айтылды, ол туралы халық біледі. Мен жаңа күліп отырған достарыма, музыканттарға тізесі шығып кеткен әңгімені сұрамай ақ қойыңдар, өйткені қайда деген бәрімізге белгілі. Иә, Диана Исмаил. Мен жүрген жерде сол сұрақ қатар жүр, сондықтан да енді көрермендер барлығын білетін сияқты. Білетіні де бар, білмейтіні де бар, сондықтан енді. Иә. Не дейсің? Керемет, керемет. 2017 жылы жазылған ән дейсің. Іздеймін сені, иә. Неліктен іздеймін сені, қайда деп көбінесе сен өзіңе бір сұрақтар қоятын әндер жазады екенсің. Мен негізі бар ғой, соны өзім де ойландым өткенде. Неліктен? Білмеймін, енді жалпы әр ән өзінің жаңағыдай менің тағдырымнан, эмоциялардан жаңағыдай шығатын дүниелер. Білмеймін, енді солай болып қалып жатыр қазір. Іздеп жүрмін, әлі таппадым деген сияқты. Әлі іздеймін. Сондықтан да іздеймін сені деген негізі бұл әннің мағынасы мен сені іздеймін емес, бұл қоштасудың жаңағыдай әні. Мен сені іздеймін, былай жүрген кезде мен сені іздемеймін, бірақ жүрегім сағынышта жүрген кезде мен сені іздеймін. Былайынан сен жоқсың, мен өз жұмысыммен, сен өз жұмысыңмен, бірақ бір сағыныш тербеп қалған кезде мен сені іздеп кетемін. Демек, деген сияқты. Демек, сен біреумен қоштасқан кезде осы әнді жазғансың. Солай ма? Иә. Бұл да бар. Керемет. Негізі әр әннің өзінің шабыты бар, тарихы бар, әрине ол керемет. Мен ойлаймын, сен осы әндерден кейін өзіңнің бір атағың шығып, иә, атың шығып дегенде өзіңе бір сенімділік пайда болған шығар деп ойлаймын қазір, иә. Мен негізі ән жазатынымды білген жоқпын. Енді өзім жазып жүрдім былай, бірақ қайда шыққаннан кейін маған жаңағыдай өзіме қатты, халыққа таралып жатқаннан кейін, халық жаңағыдай қабылдағаннан кейін, иә, басқа әншілер ән сұрағаннан кейін шынымен де мен бір көп көрім ән жазады екен ғой деген бір сенімділік болды. Бірақ енді бұл енді үлкен бір шығарма, мен композитормын деп айтпаймын. Өйткені мен мамандығым өзімнің эстрадалық вокал. Бұл жай ғана авторлық дүние, мен көзқарасым. Сондықтан да өзіме, иә, жаңа уверенность дейді ғой, соны алып, басқа да шабыт беріп көрермендер, тыңдармандар басқа да әндер жазып бастадым негізі. Сол әншілердің ішінде негізі мен де бармын, өйткені мен Дианадан сол 2019 жылдар ма? Иә, сіз маған жазғансыз. Жазған едім, ән сұраған едім, бірақ Еділжан күледі әлі. Сен кішкене үлгере алмай қалдың. Қайданы айту алу керек еді сразу. Жоқ, ол кезде біз таныс емеспіз. Иә, солай. Мен ол кезде өзімнің ән жазатынымды да білмеймін. Сондай қызық болған, иә. Күшті. Негізінде көп жерлерде сен интервьюларда айтатының, мен негізі кішкене қиялы қызмын дейсің. Неге қиялысың? Енді былайша айтқанда, шығармашылық адамдардың бәрі негізі қиялы болады, иә? Мен сөзімді айтып қойдыңыз негізі. Негізі шығармашылық адамдардың барлығы қиялы. Неге? Өйткені олар, білмеймін, оны сөзбен жеткізу қиын маған. Оның үстіне жаңағыдай авторлар, ән жазатын, жаңағыдай бір нәрсе туындайтын суретшілер, байқадыңыз ба? Суретшілердің өздері бір қиялдан, сіз оны түсінбейсіз мысалға, да, біз оны түсінбейміз. Ол бірдеңе сызып отырады, ол үшін бүйтіп қарайды да, это целый мир, да, жаңағыдай өзінің творчествосы. Бізге просто сызық болу. Бізге сызық болу мүмкін, иә, былай қарасаң да, қайдағы жоқ бірдеңелер шимайлай салады.
$5,000, $25,000 деген сияқты не бар бізде. Бірақ біз оны түсінбейміз. Сол сияқты әр творчестволық адамның, особенно жа авторлардың бір нәрсе туындайтын, жалпы әншілер болсын, кішкене өзінің бір пространствосы болады, мейірі болады. Иә, өзінің бір өмірі кішкентай. Менде кейде или творческий человек даже сам себе не понимает. Ты, ой, это нормально. Нормально. То есть это... Сондықтан да... Енді біз творчестволық адамда сондай бар. Менде кейбірде өз-өзіме сұрақ болады да. Мен реалистпін. Ешқандай қиялы, ешқандай ойларым өте аз келеді негізінде. Сонда ойлаймын, мен мүмкін бір шығармашылықпен айналыспауым керек еді ме дегендей. Бірақ енді әртүрлі адам болады, ол темпераментқа байланысты шығар, тәрбие жаңағы. Сен үйдің жалғыз қызы екенсің, иә? Осыған орай, мысалы, ата-анаң туралы сұрайын деген. Қалай ата-анаңды осы жаққа көшіріп алдың? Өйткені мен үшін ол үлкен сұрақ. Өйткені менің ата-анам, Еділжан білет, Атырауда тұрады. Оларды мына жаққа көшіріп алып келу сізге лайфхак. Үлкен, иә. Сізге лайфхак айтып берсеңіз маған сонша. Негізі мен ата-анамды көшіріп алдым, қазір Алматыда тұрады. Мен үйдің жалғыз қызымын, жалғыз баласымын. Мен 6 жыл бойы күткен, олар қашан бала болады деп. Сөйтіп Құдайдың берген 6 жыл деп жаңдай менің, иә. Өте ұзақ күткен мені. Олар енді папа менде жаңағы зейнетке шықты да, мен ошаққа көшіріп алдым. Өйткені мен жалғыз қыз болғандықтан маған кішкене... Олар да жалғыздан шықты. Ол да жалғыз. Мен де жалғызбын. Мен қыздармен де тұрдым, жаңа өзім де тұрдым, бірақ маған қиынға соқты. Өйткені енді ойлаңыз, ата-анаға мен өте еркемін. Сондықтан қиялайсың. Сондықтан мен барлық ойлайды, сабырлы, туф, не деген бір ондай өзі сдержанный қыз деп. Өзі ұстайтын, иә? Иә, ішкі дүнием өте ондай. Толқып тұрады ішімнен бір. Өйткені мен жаңдай еркемін бір шетінен. Сондықтан да ата-анамды ата-анамсыз кішкене қалаға привыкать етуге жаңдай. Үйренісуге қиын болды негізі. Сондықтан ата-анам да жалғыз, олар келді. Қазір қасымда біз бірге осындамыз. Керемет. Бұл менің арманым шыны керек. Енді ол кісілер сол жақта тұрып үйреніп қалған, сол жақта достары бар, мына жаққа келген не істейміз дейді ғой. Иә. Дос жаран бәрі сол жақта. Иә. Атым кім, кіммін мен деген сол сұрақтар менде көп болды, оны мен айтып шаршадым. Бірақ демек сен керемет дүние жасадың. Енді менде сол ғана бір причина дейді ғой, енді мен өйткені жалғызбын. Басқа бір жаңда бауырым болса, інім болса, иә, жаңағы сіңілім болса, мүмкін сол жақта қалар ма еді. Сондықтан енді мен жалғыз болғаннан кейін олар да келді. Біздің командамызда бүкіл сұрақ туындайды, енді ол сенің ата-аналарыңнан да бар шығар сұрағы. Тұрмыс қашан құрасың, ойда бар ма ондай? Ой. Сен атадан енді олар да сенен сұрап шаршатқан шығар? Иә, иә. Біз енді жайлап сұрап көрейік. Негізі жасым сұрақтардың бірі, бір қызға айтсам, сіздерге осы туралы мен өткенде ән жаздым. Мен уже андай слов, когда не хватает, дейді ғой, сондай. Айтуға шамам жетпей отырғанда. Иә, үйге кіремін, туыстардың арасына барсаңыздар. Қашан? Иә, мені түсінер енді. Сол негізі біз қорқып деп. Жаңада Алма сұрақ сөйлегенде, одан кейін айтты, ондай сұрақтар қоюға болмайды. Жоқ, вопрос уже мына мына жерден. Иә, өйткені біздің Алмаға да сондай сұрақтар қояды екен. Енді ол мені түсінер, 20-дан астам қыздар. Сәл бұлай тұрды. Негізі бұл тема өте андай, қалай айтсам екен, шепетильный тема. Енді мен өзімнің тарапынан қойсам, енді ол бәрі жаңдай Алланың қалауы. Сондықтан да мен бүгін тұрмысқа шығам деп айта алмаймын. Бірақ сол бір тема туралы мен ән жаздым, ол жақында шығады. О, бізге дебют келеді, иә? Иә. Күшті. Бірінші біз
шығарайық онда бірігіп. Міндеттерде жаңдай біз бейне баян түсіріліп жатыр қазір. Неге? Енді ол глобальный тема болып кетті шыны керек. 20-дан асқан қыздардың жаңдай бір несі. Шыны керек, иә. Өткені көп қыздар асықпай жүр. Мен бір жақсы бір сөз естіген болатын. Япон халқында, Жапон халқында ондай сұрақ қойылмайды екен. Үш сұрақ, яғни ол кішкене бір менталитеттерінде жоқ екен. Сенің зарплатаң қанша? Иә. Сен қашан жаңдай тұрмысқа шығасың? Және де үшіншісі, ұмытып тұрмын үшіншісін шыны керек, бірақ сондай бір шепетелме сұрақтар бар екен. Негізі бұл сұрақ енді шыны керек қандай өте личный сұрақтар дейді ғой. Бірақ енді мен сіздерге айтсам, мұндай сұрақтар кішкене біздің қолымызда емес өкінішке орай, қашан, қалай деген сияқты, сондықтан да Құдайдың қалауымен. Просто біріншіден ол жаңағы бесплодный адамға бала қашан табасың деген сияқты да. Екіншіден ол әйел адамға қойылатын сұрақ емес негізі. Әйел адам барып істемейді ғой предложение, ты будешь моим женихом деген сияқты. Маған күйеу боласың ба деп айтпайды ғой. Енді қазір бәрі мүмкін. Мен ойлаймын, кейде заман өзгеріп бара жатыр ма. Өзім барып сұрайын ба, не істеймін? Іздеп жүрмін, әндей жазып жатырмын достар десең. Қайда? Іздеймін сені, мен вообще білмеймін енді. Уәде қайда? Уәде қайда деген сұрақ қой менде барлығы. Ол деген жақсы негізінде шығармашылықпен жаңағы өзінің ішкі дүниеңдегі сұрақтарды байланыстырған. Мен ойлаймын керемет, өйткені ол сенің ішіңде болып жатырған нәрсенің бәрі халыққа шынайы түрде сені көрсететіні анық. Сондықтан мен тамсанамын шыны керек. Сен өзіңнің жаңа шығарып жүрген әндеріңнен бір кезде айтқансың, мен ұяламын, менің әндерім. Сен өзіңе қатты бір сын қоятын сияқтысың, иә? Мен негізі бар ғой, шыны керек, өте перфекционист адаммын. Мен де бір істі до конца жасап, шұқылап ол... Менде негізі шықпаған талай әндер бар, шыны керек. Который маған бір жерін ұнамай қалады. Біз енді творческий адамбыз, сондаймыз ғой, творчестволық адам. Шұқылап отырамыз, иә. Негізі қазіргі таңда енді мен композиторлығым ол халықтың сұрауы бойынша, яғни қандай ән маған талап етеді, мен сондай ән жазып берем. Ал өзім творчествома келетін болсақ, шынымен де мен бір 4-5 әндер шығардым өзімнің орындайтын. Бірақ ол әндер маған ұнамайды. Ұнамайды болғанда қалай? Ол әндер халықтың тарапына ұнай ма, ұнамай ма деп жазылған. Яғни менің тарапымнан жазылмаған. Мен осылай сезінемін, мен осындай болса екен деген сияқты өзім ішкі дүниеммен емес. Осындай примерный әндер жазса, халық қабылдайтын шығар деген сияқты сондай ән жаздым. Одан кейін жаңа сол әндермен концерттерге де шыға бастадым. Әлі де айтып жүрмін, бірақ кішкене болады ғой, өзіңе ұнамағаннан кейін кішкене душа не лежит дейді. Сондықтан да қазір осы карантиннен кейін 3-2 жыл қатарынан ән шығармай қойдым. Кішкене өзімді табуыма, қандай стильде, да. Негізі ең бастысы әртіске өзінің стилистикасын табу маңызды. Өзіне қандай жанр ұнайтыны, да, жаңағыдай сол маңызды. Сондықтан да мен сол ізденіс үстінде болдым. Енді жазып жатырмын өзіме жаңағыдай. Қазір қарамаймын негізі, шыны керек. Өзіме не ұнайды, соны жазып жатырмын. Білмеймін, оны қабылдай ма, қабылдамай ма, шыны керек. Әншіге менімше өзінің ішінен шыққан жаңа өзіне ұнайтын ән айтылса, ол әрине халықтың құлағына жетеді деген. Мен де солай ойлаймын, шыны керек. Бірақ енді бұрын солай ойлайтын. Мынау өтеді, мынау өтпейді. Енді біздің барлығымызда бар ол жаңағыдай әншілердің мынау өтеді, мынау өтпейтін сияқты деп. Қазір ондайға қарамай, өзіме не ұнайды, соны жазып, соны жаңағыдай өзімнің оқиғамды дейді ғой, бір мысалы кітап жазса біреулер, мен ән жазып жатырмын деген сияқты. Иә. Жүргенов. Иә, Жүргенов академиясын бітіргенсің, иә? Жүргенов академиясын бітіргенмін. 2018-де бітірдім. Ернар Әміре қазір халыққа белгілі әнші болып жүрген, барлығымыз бір группада оқыдық. Нұрхат деген бар, лайф, Музарт лайф деген топта ән шырқап жүрген. Бірақ магистратураға бармадың, иә? Мен магистратураға бардым, яғни 2 рет бардым, бірақ экзаменге андай документтерді осы биыл тапсырдым, бірақ экзаменге барғым келмей қалады.
или бірдеңе болып қалады, или барғым келмейді. Иә, барғым келмейді деп үйде жатам десем. Жоқ, негізі бір кездері магистратурада но мен шетелден оқысам ба деген ой келген. Сондықтан неге мен магистратура туралы сұрақ қойдым? Өйткені мен сол жылы 2019-да магистратураға түскенмін. Сен 2018-де бітірдің, иә? Иә, сол 2018-де, кешірім өтінем. Сол кезде мен Ернар, Айдар, Ернар, жаңа Әміре, Әміре мен, Нұрхат, тағы да басқа кішкентай 20 жастағы балалармен оқығаным бар. Өйткені мен енді тұрмыс құрып 10 жылдан негізі оқуға ешқашан кеш емес, негізі, иә. Бірақ мен сол кезде менің группаластарым ғой олар. Солар бәрі түсіп кетті, да. Мен бардымда, қайда бардым деп сұрадым. ГИТИС-қа бардым мен. ГИТИС-қа бардым. Иә, ГИТИС-та мен кірген кезде енді кірдім, одан кейін ол кісілер айтты, жаңағыдай грант жоқ, өйткені өзімізде талай жаңағыдай абитуриенттер көп деп. Иә, сондықтан мен сөйтіп түсе алмай қалған болатынмын сол жылы. Биыл бардым, бәрін өткіздім, бірақ бір себептермен экзаменге бара алмай қалдым. Магистратураның негізінде қай уақытта болса да бітіріп алуға болады. Өйткені мен өзім сол жаңағы 20 жастағы балалармен, кішкентай балалармен оқып бітіргенім бар. Оның өзі қызық болды, өйткені өзіңді қайтадан жас сезіндім. Қайтадан студент болдым деп айтуға болады. Кімнің класында оқыдың академияда? Мен Люция Хажгалиевна марқұм. Марқұм Люция Хажгалиевна, әрине білеміз. Сол кісінің класында, енді ол кісін айта кетсек, көрермендерге енді біз білеміз ғой, ол кісі деген енді қысқа да нұсқа, ол кісі осы эстрада өнерін жаңағыдай Қазақстанға әкелген, жаңағыдай көтерген, көтерген, иә, яғни әкелген факультетті, мен академияға сол кісілер, Лаки ағамыз бар, сол кісілердің қатарластары барлығы сол енді әншілердің көбі. Сіз мысалы Лаки, мен де, Кесоглуда оқыдыңыз, эстрада вокал, мен де. Сондықтан екеуміз, мен көп нәрселерді оқып, екеуміздің тағдырымыз бір кейбір жерлер бір-біріне ұқсас келетінін байқадым. Өйткені сен де командада ән айтып, олармен өте қиын қоштасқаның бар, онымен соттан сотсыз да болмады. Соған орай Ернар бір сұрақ қойғысы келген. Ой, Ерназар, кешірім өтінем. Соған орай Ерназар біздің сұрақ қойғысы келген. Виан Негри туралы сұрақ қояйын. Қойшы. Қалай қабылдандың оған? Қай уақытта, қалай болды, сосын жаңағы сол туралы жалпы неге былай қиын кеттің, қоштастың деген сияқты сұрақтар айтқысы келіп тұр. Басынан бастап айта беріңіз. Ертеңге дейін отырамыз дәуірінен болады ол деген. Ол деген ертеңге дейін шыны керек. Қысқа да нұсқа айтсақ, мен негізі ол кезде студент едім Виа Негри тобына келген кезде. Сөйтіп ол кісілер бір кастинг жариялаған болатын, сол жерден өттім де солай жұмыс жасадым. Ол жалпы ол сіздер сияқты бір съемочный жаңағыдай болмаса ондай группа болған жоқ. Ол өзіміз жалпы қарапайым бір жерлерде өсіп әдететін жаңағы банкетте, мен өзім студент болғаннан кейін ақша табу мақсатында сол группаға бардым. Одан кейін біз жаңа тойларда шығып жүрдік, анда шығып жүрдік. Сосын мен ол кісіге айта бастадым, жаңағы бізде Саша деген главный сол группаның жетекшісі. Мен айттым, Саша, я вот жаңдай ән жазам дедім. Короче, мен ән жазам дедім. Осындай әндерім бар дедім. Сөйтсем, жаңағы қайда шықпай тұрған ол кезде осындай демкалар дайындап қойған ғой. Ой, ты вообще, давай, может, что-нибудь сделаем, давай ты напиши какую-то песню, может, что-нибудь дальше. Енді мен студентпен, қызық қой енді маған. Әрине, ол мақсат клип шығару, ән шығару, әр жүргенді оқитын вокалистің арманы. Сондықтан да сондай мүмкіндік маған ол кісі берді, сөйтіп клип түсіреміз онда деді. Содан кейін ән жаз деді жаңағыдай, сөйтіп ән жаздым, сөйтіп клип түсірдік, біраз уақыт жұмыс жасадық. Одан кейін ол группадан кетуге тура келді, өйткені енді адам болғаннан кейін адам бір өмірлік сатылардан бір сатыға шығады, сол жерден опыт алады, одан кейін екінші, одан кейін үшінші деп кете береді. Тоқтамай. Мен ары қарата енді бэндте өлең айттым, банкетте жүрдім, клип шығардым, одан ары қарай өскім келді. Яғни өзімді шығарғым келді. Өзім емес, жалпы сол группаға тағы да ұсындым негізі. Шығарайық, бүйтейік, тек тойда жүрмей, тағы да әндер бар, шығарайық деп. Бірақ ол кісілердің енді
көбінше мақсаты сол тойда қанағатшылық болды да, сол тоймен жаңағы паб, ресторандармен ғана шектеліп отырды. Сондықтан да ары қарата мүмкін жұмыс жасасақ, мүмкін қазірге дейін жұмыс жасайтын бедік. Негізі мен сол уақыттарды шыны керек Динара ханым мен сағынамын. Мен қазір мына жерде өлең айтқаным, мен үшін бір керемет, өйткені жанды дауыста, артында команда тұрады, бүйтіп қолдап, иә, тек қана өзің емес, команда мен, жанды дауыста өте керемет. Еще қандай команда? Еще қандай команда шыны керек. Еділ деген жаңағыдай осындай бір фирмач дейді ғой біздің өзіміздің терминдеріміз. Сондай адамдармен өлең айтып жұмыс жасаған өте керемет. Сондықтан да, бірақ енді қимастықпен қоштастым шыны керек. Сот болды. Сот болды, иә. Сот болды. Жананы бәлкім қимаған шығар. Сот болған. Бізде негізі клип түсіреміз деген кезде уже контракт басталды. 5 жылға контракт болды ғой деймін. 5 жылға контракт. Топтың жетекшісі менімен контракт құрды клипқа дейін. Соның клип түсірдік, арғарата жұмыс жасауға мүмкіндік беріліп жатты. Сол мүмкіндік біткеннен кейін арғарата дамуға менде шанс жоқ арғарата. Уже өйткені олар папқа барады, неге барады, жаңағыдай ресторандарға барады деген сияқты. Да, сол бір қанағатшылық уровеньде қалып-қалыпты, мен өскім келді. Одан кейін мен айттым, мен сіздерде жаңағыдай ресторандарда жаңағыдай той болса шығайын, бірақ енді мен жаңағыдай паптарға бармай, мен өзім творчествома мүмкіндік бересіз ба дедім, бірақ мен совмещать етіп жүремін дедім. Олар келіспеді, жоқ, бізге вокалдан тек қана сен болуың керексің деді. Мүмкін олар шынымен де қимады, біз бірімізді қимадық, иә деген сияқты ғой. Қимады, сотқа берді. Жоқ, мен сотқа бердім, мен сотқа бердім. Диана, енді саған ән жазу керек, қимады. Жоқ, енді олсыз болмады. Бір кейбір дүниелер болады, когда сен ауыз екі тілмен былай шеше алмайсың. Иә, тек сот. Оны мен білемін, өйткені маған да мен де сондай нем болған оқиғам. Өйткені мен Чайнатаун группасында айттым ғой, білетін болсаң. Иә, сол кезде кеткен кезде менде де өте қатты бір стресс деген зат болды. Өте қиын нәрсе, өйткені үлкен бір адамдар арқасында қанша адам тұрып, сен жалғыз қызсың, жап жас, ешкім артында ешкім жоқ дегенде. Мен сені өте қатты түсінемін, өйткені ол қиын жағдай десе де, сен өзіңді бағалап, жаңағы өзіңе сеніп алға тек қарамасаң кеткенің өте жақсы болды. Өйткені ол кезде кетпегенде сен бүгін осындай Диана Исмаил болатын ба едің? Немесе әлі Бионегрді әлі ән айтып жүретін ба едің? Иә, ол да өмірдің бір белесі. Yeah. Сондықтан да мен оған өкінбеймін. Тағдыр. Тағдыр. Әрине, тағдыр. Деген сияқты. Сотқа бермегенде мүмкін шынымен де осындай. Өйткені сен өзің ішінде бір күш пайда болды да, сен ары қарай ұмтылатын, жетектейтін. Мен жаңағы істей аламын, білемін, қалай да кетемін дегенде. Қызық, кім жеңді екен деген. Кім жеңді? Әрине, Диана. Ары қарай сұрамай қойсақ та болады. Менің барлық көрерменнің қазір құлағында жүрген сенің әнің «Ұйқым келмейді». Сұрамаса болмайды, өйткені көбі білетіні де бар, білмейтіні де бар. Диана Исмаил «Ұйқым келмейді» әнінің авторы, композиторы. Мен мына жерде андай болады ғой, басында бұл ән шыққан кезде мен айтылмай ақ қойсам екен. Жоқ, мен емес деп. Мен емес деп, ше, кім қойыңдаршы деп. Жоқ, қателесе. Сондай бір сезім болған негізі. Бірақ сіз маған қазір айтып отырсыз ғой, мен кәдімгі иә деп отырмын. Жоқ, керісінше, бұл ән меніңше бір өте мелодичный ән шыққан сияқты деп ойлаймын. Енді сөзіне кіріп мән беретін болсаң, жаңағы кеше кавер шоуда қатысқан кезде сен айтып отырғаның, жаңағы бірдеңе дедің деген мағынасын жаңағы жақсы түсіндіріп кеттің негізінде. Негізі бұл жаңағыдай сөзі, былай қарап отырсам, сөзі онша емес екен, жаңағыдай сөзі құртқан деген сияқты. Біреу біреуден естіп алады да, ол қарамайды. Шыны керек, мен соны өзімнің жаңағыдай көзіммен де көрдім, құлағыммен де естіп жаттым. Жаңағыдай бір адам онша емес текст дейді да, басқа адам да солай қабылдайды. Яғни өзінің жаңағыдай тобыр дейді ғой, былайша айтқанда тобыр мышление жаңағыдай. Бірақ бұл сөзін біздің ақындарымыз зерттеп уже жазып, жазатын жеріне жазып жаңағыдай талдап тастаған.
Сондықтан да мен де енді қолымнан келгенше кавер шоуда түсіндіріп өттім. Неге олай? Иә, ғаламторда көбінесе таралатыны жаңағы автордың жаңа сөзі Рамазан Амантай деген жан. Рамазан Амантай. Иә, сол жаңағы айтылатын әнші Алина Шакиеваның қазақша түсінбей сөйлей алмайтынын пайдаланып осындай текст жазған деп айтады. Негізі ол дұрыс емес, соны мен Дианадан естігім келіп тұр, өйткені бұл негізі бар ғой, бұл баяғыда жазылған дедіңіз, иә? Иә, мен вообще сұхбат берген жоқпын, бұл туралы ешқайда ұйқым келмейді туралы. Содан кейін енді шақырды, мен шын керек барған жоқпын, баруға мүмкіндік те болған жоқ. Бірінші рет осындай интервью беріп отқаннан кейін айта кетейін. Сұрағыңыз қандай еді? Жаңа ғаламторда тарап кеткен. Негізі ғаламторда тарап кеткен ол жаңағыдай қиып алған ұйқым келмейді. Из контекста, иә. Ұйқым келмейді, содан соң ұйықтап кетемін дейді де, арғаты сөзін алмаған бұл. Неден ұйықтап кетемін деген сияқты? Мен сені ұйқым келмейді дейді. Ұйқым келмейді. Бірақ мен ұйықтап кетемін. Неге ұйықтап кетемін? Өйткені соңғы рет сені түсімде құшақта ішім дейді. Яғни ол ұйқысы келмесе де, он пытается заснуть, чтобы хотя бы түсімде көру. Иә. Енді мен сөзді талдап отыратын мен ақын емеспін, бірақ өзімнің жаңағыдай түсінгенімді айтып жатырмын. Бірақ неше түрлі әңгімелер айтылды. Алина Шакееваға неше түрлі сын кетті деші? Жаңағыдай білмей енді әнші емес қой, сондықтан біз өтірік сат жібердік. Иә. Сондай сияқты енді білмеймін. Прикол деген сияқты, иә? Прикол қылып жазып бердік деген сияқты. Біз енді шыны керек соны естіген кезде кішігірім бір үйде бүйтіп үйден шықпай қалған кез болды. Үйден шығуға қорқып қалдық қой. Қалған кез болды, иә. Да? Шын айтамын. Далаға шықсам ара жайлап тұрамын. Далаға шықсам. Мынау ұйқым келмейді жазған. Мынау деген Рамазан Амантай. Мен просто осы орайда айтайын дегенмін, Рамазан Амантайды білемін мен. Иә. 15-ті 15 па 17-ші жылдан бері. Негізі күшті ақын. Өте күшті ақын. Сөздері көп жазған дейді, 300-400-ден астам. Бізге бір ән жазған. Сөздері андай да, көк жиектен күн көрінді шұғылалы, сол шуаққа бүкіл әлем жылынады. Андай сөздері көп әндерде кездеспейді. Иә, өте мықты. Мен негізі Рамазан Амантайды білемін, сондай негізі вообще өте күшті. Негізі жаңа прикол ма дегенге жауап қата кетейін. Бұл ешқандай да прикол емес. Бұл 2020 жылы карантинде маған Рамазан өзі осындай текстім бар еді деп жіберген текст. Содан кейін мен әнге жазшы, мынандай жақсы текст сияқты деп маған өзі жаңағыдай не қылды да ұсыныс жасады. Карантинде үйде отырдық қой, не істейміз басқа. Сөйтіп мен текстті көрдім де ән шығардым. Бірақ мен негізі текстке мүлдем ән жазбаймын. Бірінші рет осындай бір опыт. Бірінші музыка одан кейін. Бірінші музыка, иә, менде солай. Бірақ осыны көрдім де бір ән шықты. Содан кейін ойландым, бұл әнді не істейміз? Өзім айтайын ба, әлде біреуге ұсыныс жасайын ба деп. Негізі бұл әнді ұсыныс жасағанбыз. Кім барлық бізде эстрада кім бар жалпы ән айтатын әншілерге, иә, жалпы Мөлдір ханымға қателеспесем, көбіне енді есімде жоқ шыны керек. Бірақ бұл мен ойлаймын, Мөлдір айтса бұл ән былай жазбас еді негізі. Иә, оны мен де айтсам да ондай, иә, ондай ажиотаж дейді ғой орысша айтқанда, болмайды деді. Алина деген кісі айтпағанда ол хит болар ма еді? Болмайды ма? Ол да бар, мүмкін. Бірінші мен естігенде бір тыңдап өтіп кеттім. Жоқ, шыны керек бар ғой, 4-5 адам сала бастады. Мен бірдеңе айтқым келіп отыр да, бұл жерде бұл бір хит болсын деген намерениемен жазылмаған. Менде шыны керек олда да, ол кісіде де ондай ой болған жоқ. Алинада жаңағыдай маған хабарласты, осылай жаңағыдай жазылғаннан кейін ұсындық бұл әнді. Мен ол кісіні көрген жоқпын. Мен ол кісіні тек клиптен көрген шығарсың бірінші. Иә, жалпы былай енді кездестік, содан кейін ән бергеннен кейін кездестік. Енді мен ойладым, бұл кісі енді өзіне, енді әркім қалай айтсам екен, құқығы ғой, өнерге әркімнің бар таласы дейді. Сондықтан да ол кісі енді өз үшін жазып жатқан шығар деген бір ой болды. Бірақ мен ол кісінің дауысын естіген жоқпын, қалай айтатынын естіген жоқпын. Сұрақтар туындамады, иә, айталасың. Өйткені менің жұмысым ән жазу болды. Әрине. Сол сияқты. Енді ол кісі 17 жыл, енді өзі де айтып кетті ғой, 17 жыл мен Москвада, Мәскеудікімін. Бір ғана сөз айтты сол кезде, жаңағыдай клип түсіргендер айтып жатыр да маған. Я 17 лет прожила в Москве, приехала в родную, жаңағыдай Қазақстанға келдім. Енді менің арманым өзімнің тілінде
ән айту, өзім тілімді сөйлеу, өзімнің қазақ тілімді дамыту деген бір сендер несінелар, түсінбейсіндер оны деген. Яғни ол сонау Мәскеуде кішкентай кезінен бастап, қазақ тілін аңсап, өзінің жерін аңсаған, сағынған кісі. Сондықтан да оған бір сын көзбен қарап жатты, білмеймін де. Мен ойлаймын, Диана, сен үлкен арманды орындадың. Бір адамның өзінің бір қуанышын жасаған арманды. Мен бар ғой, Алинаға өте таңғалатыным, ол өзінің арманын не предала дейді. Ол сатқан жоқ ештеңеге. Ол қалай армандады, сол арманға жетті. Мен сізге айтайын, ол ойлайды. Көбісі, ол бай, әйел, бізге ойбай, ақшаны беріп тастатты, жаңа біз жаздық деген сияқты, ол олай емес. Мен бірінші рет интервью беріп отырмын, осыны айтып өткім келіп отыр. Ол кісі қарапайым, Астананың тұрғыны, астаналық. Мамандығы юрист, заңгер. Тек осы өзі сондай бір армандады, сол арманға жаңдай жетті. Құдай беріп тұр ғой сонда. Иә, мен бұл жерден айтқым келетіні, еш уақытта өзіміздің арманымызды басқа бір неге сатып кетпейік. Возможность болмай жатса да, мысалы ақшалай тіреліп тұрса да, ол сол арманға бір еңбек ете берсең, береді. Қалайда жұмыс жасай беру керек, жасай беру керек. Сондықтан да мен сол кісіге сондай бір таңым бар. Осы орайда біздер сен командасымен саған бір кішкентай тосын сыйымыз бар. Білмеймін, кішігірім деп ойлаймын енді. Осы «Ұйқым келмейді» әні енді трендте, әлі хит, және де жаңа айта кеткендей, өте мелодичный ән шықты. Өйткені мен кеше кішкене бір репетиция жасағам. Сондықтан сені сахнаға шақырғым келіп тұр, және сенімен осы әнді өте шырқағым келіп тұр. Қалай қарайсыздар, достар? Әдемі қарайды, әдемі. Thank you.
Басқаша, бұл бар ғой, бір фирмовый дейді ғой, кішкене басқаша. Рахмет. Мені де ойлаймын, саған біздің стиліміз бүгін ұнаған шығар. Керемет. Және де көп рахмет. Өте басқаша стильде, басқаша қырынан ашты деп ойлаймын бұл әнді. Рахмет. Бұлай да істеуге болады екен, білген жоқпын. Маған да мүмкіндік бергендерің үшін, Диана, саған рахмет үлкен, өйткені бұл әнді енді естіп жүреміз ғой, бұлай айтып көргеннен кейін сен түсініп жатасың. Шынымен де қандай өзінің бір мелодикасы жақсы бар. Я жоғарда, енді қиын. Негізі бұлай естігенде жаңа айтып атыр қыздар. Айтқан естігенге оңай естіледі, а айтқан кезде бұл өте сондай күрделі ән. Қиын екен. Кішкене бір сол жері бар, сол жері сәл-сәл. Бүйтіп өту керек та, кішкене аккуратнее. Иә, фальцетпен. Яғни бұлай қарапайым ән. Қарапайым әндердің көбі негізінде осы халықтың жүрегіне жетеді. Оған менің әбден көзім жеткен, өйткені бірде сен әндер жазып жүрген кезде, сен айтқан едің, мен әкеме мысалы өзімнің әндерімді көрсетсем, ол не деп айтады, ей не мұны екі шаккорд ол ән бе дегендей. Бірақ көбінесе мысалы Америкадан, Англиядан келген әндердің бәрі хит әндердің, бәрі 3-4 аккордына құралған. Енді ән жазған кезде мен 3-4 аккордтан аспауға тырсам өзімде. Өйткені халыққа кішкене жеңілдеу болсын. Енді халықтың сұранысы да сол, негізі шыны керек. Бірақ оны әдемі жаңағыдай гармониямен біздің бенд сияқты жеткізуге болады. Сондықтан да қазір енді қалай айтсам екен, менің әкем музыкант негізі. Чайковскийді бітірген музыкант. Осы Алматыда, иә? Иә. Музыкант болғанда екінші мамандыққа ауысып кеткен, яғни ол профессияда жұмыс жасамайды, но дегенмен музыкант. Бірақ менің әндерімді көрсетуге шыны керек ұяламын, өйткені мен жалпы үйде де отырамын ғой, жаңағыдай аккордтарды ұстап, басқа бірдеңелер жазып, сол кезде қарап отырады да, может тебе басқандай жаңағыдай нелер жазасың. Енді ол кісілер студияны тыңдап өскен, мен әкем лично өзі джаз-фанк жанрын қатты жақсы көреді. Деген сияқты осындай стилистикада мен әкем сондай дүниелер жақсы көреді. Енді мен солай жазайын десем, халқым оңай қалатын сияқты. Бірақ қазір мен жаңа айтып кеткендей, қазір қарап жатқаным жоқ, шыны керек. Өзіме не ұнайды, соны жазып жатырмын. А студия демекші? Сенің қазір жаңа жобада жүргенің бәрімізге анық. Иә. Студияның жетекшісі Байғали ағамыз, Серкебаев ұйымдастырып жатқан үлкен мюзикл болады екен. Осы жылдың аяғында, достар. Соның ішінде менің де жандарым бар. Және Диана Исмаил де сол жақта қатысады екен. Соған сенің әкең әбден марқайып қалған шығар деп ойлаймын. Иә, және мақтанып жүретін шығар. Кастингте жүрген кезде осы жерде кастинг болды ғой бізде. Сол кезде папам қайта-қайта келді. Мамамнан сұрайтын, мені сұрауға ұялады. Жоана, өттім екен, қалай екен, қызым қалай өтті, өттім екен деп қайта-қайта сұрай береді. Мен өзім енді аналар жауап берген жоқ маған. Өзім де уайымдап кеттім, шынымен де қалай болады екен деген сияқты. Кастинг деген қиын ғой негізі. Иә, негізі Джулия деген үлкен жоба. Бұл мюзикл. Бұл кино емес, бұл жаңағыдай басқа жаңағыдай не емес, бұл мюзикл. Өте қиын жанр. Өте қиын жанр екен. Мен енді көзім жетіп атыр, өйткені бізде таңертеңнен кешке дейін репетиция, сағат 10-нан бастап кешке 6-7-ге дейін сол жақтамыз, пока 6-7-ге дейін, одан кейін не болатын білмеймін. Қонатын шығармыз деші. Премьераға жақындаған кезде қонатында шығармыз. Оның барлығы өзіміздің ростымызға, өзіміздің бұл үлкен мектеп шыны керек. Тем болу, мен театрдан, кинодан алыс адамын, мен тек қана музыкаға беріліп кеткен. Сондай кісі болғандықтен, сондай адам болғаннан кейін маған кішкен таңсық. Бізде қазір көп дүниелер болып жатыр. Актерский болып жатыр, сахна тілі болып жатыр. Би де бар.
сондықтан да өте қызық болады достар. Мен осы сәтті осы пайдаланып, Джулияға мюзиклына шақырғым келеді барлықтарыңызды. Өте осы жылдың соңында, яғни 99 айында, 26-27-сі сол. Олар ұйымдастырушылар тек Алматы қаласында ма, немесе басқа да қалаларда қойылым көрсетеді екен? Біз енді кішкене Алматын бітіріп алайық. Алматымызды бастап алайықшы. Бастап алайықшы, одан кейін ары қарай көре жатырамыз. Негізі барлығымызға мен кішкене қиындау болып жатыр. Өйткені біз енді эстрадалық әнші болғаннан кейін көбісі менімен қатар жаңағыдай сол жерде рөлдерді ойнайтын актрисалар емес. Иә. Біз әншіміз. Біз әншіміз біріншіден. Біріншіден біз әншіміз. А қандай рөлді сомдайтын болдың? Мен жаңдай... Оны көріп жатасың да. Оны айтуға болмайды. Жарайды. Қатты қинамай қояйық, онда? Жоқ, негізі өте қызық. Өте қызық. Бізде өйткені жаңдай Байғалияға өзі сол мюзиклда жүреді, бізді қадағалап жүреді, жаңдай дайындайды сол кісі. Одан кейін бізде режиссерлардың бәрі Мәскеуден келген, хореограф Мәскеуден келген деген сияқты сондай дүниелер. Сондықтан да кішкене сосын Джулия өзі орысша, қазақша болады. Керемет. Екі тілде болады. Қазақ тілінде болатыны мен білмеппін. Джулиян қазақша айтады. А, айтпақ бар. Қалай айтады, не дедік айтып жүрші, Джулиян қазақша? Айтасын. Емен? Тұл айтсаш. Айғау, Джулияу, деп па? Е. Сондай жаңалық бар енді. Мен шынын айтсам, мен сол жақтамын қазір. Иә, мен естіп. Сол жаққа кіріп кеттім, және өзім творчествам анау жақта қалып бара жатыр кішкене. Бірақ мен осы жылы бұйырса өзімнің EP альбомымды шығарамын. Соны сұрақ қояйын деп отырмын. Иә, жазылып жатыр. Білмеймін, мен тәуекел дедім. Нар тәуекел, енді өзіме ұнайтыны бар. Бай жазылғандар бар, әртүрлі жанрда. Бәрі бұрынғы жазған әндерің бәрін бірге шығарасың. Иә, иә. Қанша ән? 4-5 ән болады. Мен үшеуін жазып қойдым, қазір екеуін жазам, одан кейін осы жылдың соңына қарай шығарам деген ой болып тұр. Алла қаласа. Иә, Алла қаласа. Мен шынымды айтсам, ондай EP альбом деп ешқашан жазып көрмегем бірінші рет. Қазір ол дұрыс қой, негізінде 2-3-4 әннен альбом жазған, өйткені біздер бұрын жазған кезде 14-15 әннен оны жинап жазудың өзі қанша уақыт алады. Оның бәрі мастеринг дейміз ғой, соның бәрі өте көп уақыт болады. Қазір негізінде осы тренд қайналды ғой, 2-3 әннен альбом, мини-альбом шығарып жібереді. Сондай жаңалықтарым бар. Рахмет, Диана. Менде басқа сұрақ жоқ. Сені көргеніме өте қуаныштымын. Менде шақырғандарыңызға рахмет. Және көзбе-көз танысқаныма өте қуаныштымын. Сен студиясына келіп тұр. Сен бэнд міне. Есік әрдайым ашық. Рахмет, үлкен. Және де ақ жол. Рахмет. Сіздерге де осындай күшті-күшті выпусктарыңыз бола берсін. Творчествалық табыс тілеймін өзіңізге. Сондықтан мен тарапымнан енді бір қолқа салған екен сіз өткенде бір ән деп. Оқ, гуляйсыз. Осымен өзіңе ұнамайтын әнді бересің ғой, ә? Өзіңе ұнамайтын әнді берсек сұрады. Жоқ, арнайы жазамыз. Бергім келмейді деп. Арнайы жазамыз, иә. Рахмет, Диана. Достар, сау-саламатта болайық.